Сәлем балалар, ана тілі пәнінен 74-ші сабақ заттың қимылын білдіретін сөздер тақырыбын өтеміз. Балалар, заттың қимылын білдіретін сөздерге не істеді, не қылды, қайтты деген сұрақтар қойылады. Мысалы, не істеді? Ұшты. Не істеді? Жүргізді. Не істеді? Барды. Не қылды? Оқыды. Балалар? Балалар астындағы бұлттағы сөздерге қарайық. Жүзеді, ұшады, өседі. Бұл сөздердің барлығы заттың қимылын білдіретін сөздерге жатады. Балалар, енді бұл сөздер қандай заттың қимылын білдіріп тұрғанын анықтайық. Жүзеді. Не жүзеді? Балық жүзеді. Және кеме жүзеді екен, балалар. Ұшады. Қарлығаш ұшады. Көбелек ұшады. Балалар, тағы. Өседі. Не өседі, балалар? Гүл өседі және ағаш өседі. Жақсы, балалар, жарайсыңдар. Келесі, балалар, бірінші жаттығу. Тақырыбы бойынша өлеңнің мазмұнын болжа, өлеңді тыңда. Балалар, өлеңнің тақырыбы тау деп аталынады. Ал балалар, тау дегеніміз не екенін білесіңдер ме? Дұрыс айтасыңдар. Яғни тау дегеніміз жер бетінің ерекше биік тұстарын тау деп атаймыз. Таулар төбелер мен қыраттарға қарағанда биік болады. Олардың биіктігі бірнеше жүздеген мыңдаған метрге жетеді екен, балалар. Олай болса, балалар, өлеңді тыңдайық. Ертіп атам тауға барды. Таудан жатқан көрдім қарды. Таудың іші қалың орман, аң мен құсқа пана болған. Таза ауа мөлдір бұлақ. Тастан тасқа аққан құлап. Тауда орман, тал мен қайын, қызығасын көрген сайын. Авторы Құдайберген Қазбекұлы. Балалар, тауға барып көрдіңдер ме? Жарайсыңдар. Балалар, өлеңде тауды қалай суреттеген екен? Тауда нелер бар екен, балалар? Дұрыс айтасыңдар. Таудың іші қандай екен? Қалың орман екен. Ол жақта аң мен құстар өте көп екен, балалар. Жақсы. Ауасы өте таза екен, Тастан тасқа құлап мөлдір бұлақ ағып жатыр екен, балалар, Тауда орман, тал мен қайындар бар екен, балалар. Тауды көрген сайын қатты қызығады екенсің, балалар. Жақсы, балалар, жарайсыңдар. Олай болса, балалар, екінші жаттығуға қарайық. Екінші жаттығу. Орны ауыстырылып берілген сөздерден сөйлем құрап жаз. Балалар, бірінші сөйлемдегі сөздерді оқиық. Әдемі, тау іші. Ал сөйлем құрастырайық. Тау іші әдемі. Келесі, бұлақтар ағады сылдырап. Сөйлем құрастырайық. Бұлақтар сылдырып ағады. Келесі, таудың таза ауасы болады. Таудың ауасы таза болады. Балалар, енді осы жерден заттың атын білдіретін сөздер мен қимылын білдіретін сөздер табайық және оларға сұрақ қояйық, балалар. Тау іші әдемі. Тау не? Тау, балалар, заттың атын білдіріптер. Бұлақтар сылдырап ағады. Нелер ағады? Бұлақ, тар, балалар. Ағады, не істейді? Ағады екен, балалар. Заттың қимылын білдіріп тұр, ағады деген сөз. Ал бұлақтар деген заттың атын білдіреді, балалар. Таудың ауасы таза болады. Несі таза болады? Ауасы таза болады екен, балалар. Жақсы, жарайсыңдар. Келесі, үшінші жаттығуға қарайық. Үшінші жаттығу. Суреттер мен сөздерді сәйкестендіріп айт. Балалар, бұлбұл не істейді? Бұлбұл сайрайды, дұрыс айтасыңдар. Арыстан ше? Арыстан ақырады. Қасқыр? Қасқыр ұлиды, балалар. Ал бүркіт не істейді? Бүркіт шаңқылдайды. Жақсы, балалар, жарайсыңдар.
осымен біздің сабағымыз аяқталды. Каналға жазылып, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаймыз. Сау болыңдар балалар.